Қазақ әдебиеті екі бірдей жаңа туындымен толықты. Бірі қаламгер Мұхтар Қазыбектің дауылда туған дарын еңбегі болса, екіншісі Болат Данияров құрастырған қайраткер Қабылбек Сарымолдаев атты естеліктер кітабы. Қос еңбекте публицист, экономист Қабылбек Сарымолдаевтың өнегелі өмірі жайлы естеліктер мен олардың зерттеулерден тұрады. Бүгін кітаптардың авторлары Алматыдағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде салтанатты жиын өткізді. Оған ел тарихшылары мен зиялы қауым өкілдері қатысып, Қабылбек Сарымолдаев туралы естеліктер мен үзік сырлар айтты. Адал қызметі мен есімі ел есінде қалған есіл тұлғаның өмірде атсалыспаған саласы жоқ. Тарихшылардың айтуынша, кітаптарда қуғын сүргін жылдарында қынадай қырылғандардың қатарында болған Қазыбек Сарымолдаевтың өмір туралы беймәлім сырлар да жазылған.